Президент 2020 жылы саяси қуғын-сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия құру туралы жарлыққа қол қойды. Мақсат саяси қуғын-сүргінге ұшырап, бүгінге дейін ақталмағандардың санын анықтау. Комиссия біздің облыста да құрылды. Қазіргі уақытта оның құрамындағы 7 топ қуғын-сүргінге ұшырағандарды зерттеумен айналысып жатыр. 1920-1950 жылдардағы саяси қуғын-сүргін халықтың жаһандық трагедиясы. Бұл ауыр жолда мыңдаған адам жанын пида етіп, қудалауға ұшырады. Оларды ақтау үшін облыста құрылған комиссияда 7 топ жұмыс жасап жатыр. Солардың бірі байларды, кулактарды, манаптарды зерттеу тобы. Топ құрамында 4 адам бар. Олар 2500-ден аса адамның тізімін шығарған. Қуғынға ұшырағандар бай болған үшін сайлауда дауысынан айырылып, мүлкі тәркіленіп, тіпті кейбірі жер аударылған дейді олар. Маңғыстау байларының іздері тана Қарақалпақ жерінде де жатыр. Біз президенттік архивтен тапқан бір дерегімізде Қарақалпақстаннан қазақ үкіметіне хат түседі. Маңғыстау байлары осы біздің жерімізде малдарын жасырып жүр деген. Оған енді біздің мына Адай округының басшылары осы жердің Адай округының прокуроры Нұрмұхамбетов деген кісілерді араласқаны сезіледі. Енді біз оны нақты дайында нақты бекіту керекпіз, бірақ ол үшін бізге Нүкіске, Қарақалпаққа іссапарға бару керекпіз. Ал келесі бір топ Адай көтерілісін зерттеумен айналысады. Қазір бұл топ мүшелері 150-ге тарта адамның құжатын ақтауға әзірлеп қойған. Көтерілістің Маңғыстау жеріндегі бөлігіне қатысты 41 том іс бар. Бұдан бөлек Жылой жері мен Байғанин ауданының аумағында болған көтеріліске қатысқан істер де бірнеше томды құрайды. Оның бәрін зерделеп ақтау болашақтың еншісінде. Кейбір адамдарды ақтауға ұсындық. Енді ол қазіргі таңда Республикалық комиссияның құзыретінде, олар комиссияның деңгейінде ақтау жүргізе ме, әлде прокуратура органдары ақтауға бере ме, енді ол жақтарын өздері шешеді. Біздердің ең басты міндетіміз осы жерден тапқан құжаттарымызды сараптап, яғни ақтауға сол орталық комиссияға, республикалық комиссияға жіберу. Облыстық комиссияның 2 жылдық жұмысының нәтижесі ретінде өткен жылы 30-шы жылдардың ойраны деген 2 томдық кітап жарық көрген. Қуғын сүргінге ұшырағандарды толық ақтау жұмысы бір сәтке тоқтаған емес. Комиссия мүшелерінің айтуынша, ақтау жұмыстары 2-3 жылда аяқталатын жұмыс емес. Құрбандарды толық ақтауға ұзақ жылдар мен көп еңбек керек. Ақсындар табылды. Амангелді Тұрахмет, Дидар.